Мына тұрған ағаш үй ма? Мынау пионерский комп болған, мынау ескі. Пионерский комп болған. Мынау деген мектеп болған. Бұл ана жерге дейін созылатын. Ол созылған үй дегенің уже бұлар мына үйді алғаннан кейін мынаны қысқартып бұзып тастады. Мынау тура мектептің алды мынау. Мынау ағаштар. Мынау үй анау қояды. Мынау үй емес мынау. Мынау ағаштар баяғыдан сол мектеп кезінде қалған ағаштар мынау ағаштар. Мынау мектептің мынау ғана бұрышы қалды міне. Қазір үй бұл. Міне баяғы сол мектеп, міне класс, міне жақтар. Мынау оң жағындағы. Мынау ол иә, оралманның үйі. Мынау деген бұл өздерінің несі ғой. Міне мектеп, точ мектебіміз осы. Міне. Бір ауыл осындай ақ мектеп болған ба? Жоқ. Бұл мектеп созылғанда ана жаққа дейін созылған. Ана жерге дейін. Анау ағашқа дейін созылған мектеп болған. Мына жақтың бәрін бұзып тастады. Міне мектептің баяғы несі тұр ғой, сары ақтауы. Әне сол баяғы ақтау қалған. Мынау мектептің есігі. Мынау жоқ болған. Мынау ғана. Мынау мектептің басы, мынау аяқ жағы ана жаққа дейін болған. Мынау мектептің баяғы сол краскасы міне. Мынау краскасы мектептің. Мынау деген мектептің баяғы сол сары краскасы баяғы заманғы. Ана мектептің көрдіңіз бе? Мына мектептің баяғы кісі міне дағы сары краскасы міне. Мынау деген мектеп ана жерге дейін болған. Одан кейін детсад болды. Аяқ жағы ана жер болған. Міне былай. Мынаның бәрін бұзып тастады ғой. Ол жақ мына жақтың бәрі алма ағаш болған. Міне мына жерден бастап мектеп болған. Ар жағында да мектеп болған ау, иә? Ар жағында мектеп емес, мектеп болды. Мынау дегеннің былай, мынау ана жерге дейін болған. Мынау былай, мына жақ, содан кейін былай қарай кіріп кететін. Кейін детсад болды бұл. Детсадта мен істедім осы жерде. Мына қатарында біз істедік. Былай. Мына жерде столовой болды, ана жерде прачка болды, мына жер дегенің бір спальный комнат болды, мына жерде дегенің не болған? Медкомп болды. Мына жерде мен ар жақтары уже прачка болды. Баяғыда мектептің есігі. Сіздің үйіңіз осы жерде ғой, иә? Біздің үй әне көрініп тұр ғой мынау. Сол. Мынау баяғы осы мектептің осы сары біз оқыған кезде осы сары болған. Осы қалған. Мынау есіктің бұрынғы есік қалған есігі ғой. Қалған есіктер осы. Былай қарай шығатын есік болған. Екі жаққа ашылатын, былай қарай шығатын есік болған. Осы 3 пойызға.